Армардақта ғайын, қайырлы күн, жайық елі. Сіздермен бірге тікілей эфирде танымдық сазда Күншуақ бағдарламасы. Эфир тізгіншісі Назгүл Пахман. Құрметті көрермен, бүгін күндердің ең ізгісі Султаны Жұма. Осы қасиетті күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Ал біз мазмұнды әрі қызыққа толы сұхбатымызға кезек бермес бұрын, әуезді ән тыңдап алайық. Құрметті көрермен, Ақжайық телеарнасы қосулы болсын. Шебердің қолы алтын дейді дана қазақ. Сөзге де шебер, іске де ұстаз халқымыздың зор мәдениеті мен өнерін паш ететін құндылықтардың бірі қолөнер. Бүгін студиямызға да төл өнерімізді дамытып жүрген болмыстары ерекше, қолдары шебер, рухы мықты ару қыздар келіп отыр. Ендіше Күншуақ хабарына келген құрметті меймандарымызбен сіздерді жақынырақ таныстыра кетейін. Әйгерім Нықан,
веселые клубочки тухма клубының жетекшісі. Сонымен қатар, осы тухма клубының мүшелері де бүгін біздің студиямызда Эльмира Жантурина, Мәншік Мамбетова және Жанерке Ерболқызы. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп бүгін Күншуақ хабарына келгендеріңізге сіздерге алғыс білдіреміз. Енді жаңа ғана айтып жатырмыз ғой. Атам заманнан келе жатқан ерекше асыл мұрамыздың төл өнеріміздің бірі осы қол өнер, оның ішінде тоқыма өнері. Өздеріңіз айналысып жүрген е. Жалпы әйгерім осы веселый клубочки тоқыма клубының жетекшісі ретінде осы топ жөнінде, клуб жөнінде толық мағлұмат алсақ. Жалпы алғаш рет қашан құрылып еді, енді әр ұйым болсын, топ болсын, оның бір белгілі бір мақсаты болады, я, құрылған кезде. Сол мақсаты неде осыған тоқталсақ? Сөз кезегі сізде. Қайырлы күн, қазақ елі, сәлеметсіз бе, Назгүл ханым. Ең алдымен алғысым шексіз бізді осындай байқап шақырып жатқаныңызға. Көп-көп рахмет. Ең алдымен біздің клубымыз 2021 жылы карантин біткеннен кейін Тен қоғам әлеуметтік қолдау орталығының қолдауымен ашылды. Ең бастында тобымызда 3 қыздан бастадық құрамында. Қазіргі таңда құрамымыз Аллаға шүкір 15 қыздай бар. Керемет. Барлық қыздарым өте керемет, шеберлі. Оның ішінде жақсы тоқитындары да бар. Енді үйреніп келе жатқандары да бар. Мүлдем білмей келген қыздар да бар. Қазіргі дәрежелері өте керемет. Бәрін үйренді. Жалпы құрамымыздың 2 жылдан астам уақыт өтті. Сол жалпы мақсаты клубымыздың үйде отырған мүмкіндігі шектеулі жандардың неге қол өнерге тарту, оларға бар білгенімізді үйрету, және де бос уақыттарын тиімді де пайдалы, сапалы өткізу, шығармашылық қабілеттерін шыңдау. Мүмкін ол кісіде сондай таланты болар, білмей жүрген шығар деген оймен ашқан клубымыз жалпы. Қазіргі таңда енді өздеріңіздің осы керемет бұйымдарыңыз арқылы бір жағынан енді азда болсын пайдада көріп жүрсіздер, сонымен қатар өздеріңіздің уақыттарыңызды тиімді өткізуге үлкен бір үлес қосуда ғой бұл топ. Иә, жалпы біз тоқма деген қалай айтсақ өміріміз деуге болады. Босаған уақытта отыра салып, қолымыз қалт етсе отыра салып, тоқуға дайынбыз. Тоқмасақ тұра алмаймыз. Ол бір хоббиға айналды. Өте сүйсініп, жақсы көріп жасайтын жұмысымыз деуге болады. Керемет туындылар шығарып, оны ары қарай дамытып, әрдайым жаңадан керемет нәрселерді үйрену өте қызықты. Енді әйгерім, өзіңнен сұрағым келет, жалпы енді бұл да үлкен бір өнер, аладан берілген бақ. Енді бұл енді сіздің бала кезден осы бір тоқма өнеріне деген қызығушылығыңыз болып па еді? Әлде бір жүрегеле қалыптасқан дағды қасиет деп айталасыз ба? Жалпы бала кезімде маған әжем үйреткен тоқманы. Ондай көп үйренгенмен, ондай көп назар салмадым. Мән бермедіңіз, иә? Мән бермедім, иә. Осы басыма қайғылы жағдай түскеннен кейін 10 жылдай болды, көзім көрмей қалды. Бос уақытымда үйде отырып, тоқып, енді қолымнан келері сол ғой. Иә. Тоқма, сол тоқып, бірнеше нәрселерді үйреніп, YouTube арқылы қарап, сөйтіп бастаған жайым бар. Оны ең алдымен осындай дәрежеге жеткенім үшін әжемді алғысым шексіз әжеме. Кім білген алда не күтіп тұрғанын дегендей, үйренген адамға бәрі мүмкін деп ойлаймын. Үйренем, көрем, білем деген жанға ешқандай кедергі шектеу жоқ дейсіз ғой. Шектеу жоқ, иә. Қандай күшті. Енді ең алғаш осы істі бастаған кезде бір қиын болған шығар, иә? Үйреніп кету, қол үйрету деген секілді. Тоқман айтасыз. Иә. Жоқ, ондай қиын болған жоқ. Бірден алып кеттім. Ең бастысын, иә, анам маған жіппен спица дейді ғой. Иә.
Енді ол сіздің қаныңызда бар қасиет болып тұр ғой. Әжеңіз мықты қолөнер шебері болғаннан кейін. Мен жалпы өзімді творческий адам деп, шығармашылық адам деп. Ондай нәрселерге тез алып кетесіз. Тез алып кетем деп ойлаймын өзім. Керемет, тамаша. Ендіше осы бір тоқыма клубының өзге де мүшелерімен танысуды жалғастырсақ, я, Эльмира, сөз кезегін өзіңізге берсек, өзіңіз жөнінде, жалпы осы керемет тоқыма өнеріне қалай келгендігіңіз жөнінде, сонымен қатар осы клубқа қалай мүше болдыңыз, бұл клуб туралы қайдан, қалай естідіңіз, осы жөнінде мағлұмат алсақ сізден, сөз кезегі сізде. Рахмет. Шақырғаныңызға көп-көп рахмет. Мен бұл клуб жөнінде ғалам туралы қой білдім. Дәлірек айтсақ, WhatsApp-тан группасынан содан естіп, әйгерімнің өзінің жекесіне шығып, осылай мен қолөнер тоқымамен тоқ айналысатын едім. Қарсы болмасаңдар, менде клубтарыңа қосылайын деп. Негізі мен бала кезден айналсам тоқымамен. Күшті, керемет. Анам мен әжем үйретіп, содан өзім қалдырмай тоқып, туысқандарыма тоқып, сонымен дамытып кеткам. Енді клубқа келіп, жәліп балдарға кеудешелер, сарафандар тоқып дамыттым арғарай. Жалпы қанша жыл болды осы клубқа мүше болғаныңызға? Клубқа мүше болғаныма 2 жылдан асты. 2 жыл, иә? Керемет. Осы клуб арқылы өзіңіздің бойыңызда бұрыннан да бар қасиеттерді әрмен қарай шыңдап дамытып жүрсіз ғой. Иә. Керемет, тамаша. Ендіше Мәншік, өзіңіз туралы ақпарат білсек. Үтен қоғамға неге весел клубшыға кіргеніме өте қуаныштымын. Тоқманы үйренгеніме менде де 2 жылдай болған жоқ. Кішкентайынан үйреніп келемін өзім. Өзімнің қол өнерім, өзімнің қолым. Қолдан үйрендім. Жақсы. Бір жағынан енді осы бір клубта сіздер осы тоқмамен үйренесіздер, сонымен қатар бір орта қалыптасады ғой, бір-біріңізге ұстасыздар, сонымен қатар бұл тек қана шығармашылықта емес, өмірде де әртүрлі жағдайларға өздеріңіздің ақыл-кеңестеріңізді айтып тұрасыздар, қолдайсыздар бір-біріңізді. Бір жалпы бір үйдің баласындай болып кеткен жандарсыздар ғой, әйгерім? Әрине. Бәрін бірімізге бауыр басып қалдық. Иә. Бірге жүреміз әрдайым. Әр шараға, әр концерт, тағысында басқа нәрселерде біргеміз. Жалпы тек клубта емес, бұлайда бірімізбен достық қарым қатынастамыз. Жақсы бір. Сыйластық бар дейсіз ғой. Сыйластық өте жоғары. Керемет. Ендіше сөз кезегін Жанеркеге берейік, иә? Жанерке, мен жақынырақ танысайық. Бұл клубқа қашан келді екен, жалпы қолөнермен айналысып жүргеніне қанша жыл болды екен, осы жөнінде сұрасақ? Қайырлы күн, жайық жұртшылығы. Сіздерге көп-көп рахмет шақырғандарыңызға. Осындай біздің кішкентай ғана өнерімізді бағалап. Енді мен өзім туралы айтатын болсам, қолөнер енді ата-бабадан жалғасқан дәстүр ғой, келе жатқан. Атам, оны әжемнен үйрендім мен. Өзімнің ағаш әжемнің қолында өскен адаммын. Сол кісінің тәрбиесін алып, сол кісінің тәрбиесімен осындай дәрежеге жетіп отырмын. Бала кезімде, үйде бос отырған кезде, жаңа бесенелер сымдарды көп етіп алып, әдейі маған үйрететін. Өзіңе нәски тоқы берен, мамаңа тоқы деп неше түрлісін көрсететін маған. Содан жайлап өзім әжем үйретті, одан кейін әжемнің жолын анам қуды. Әжемнен үйренбегенімді анамнан үйрендім, анамның өзде тоқымашы. Керемет. Көп нәрсені осы тоқымадан үйрендім. Тоқыма негізі адамды кәдімгідей күш береді да, демалтады. Тыныштандырады, иә, миды тынықтырады. Өте қатты ұнайды маған тоқымаға, тоққан. Енді бұл жаңа әйгерімнің клубына мүше болып келгеніме 2 жыл болды маған. Бұл клуб туралы естігенім, бізде қыздар группасы болды. Өзіміз араласып жүрген қыздар, тағдырлас қыздар группасы болды. Соның ішінде әйгерім бізге хабарландыру айтты.
қыздар мен осылай клуб ашайын деп жатыр едім. Қатарымызға қосылатындарым болса, мен қуана-қуана қарсы аламын деді. Деп жаңағыдай хабарландыру айтты да. Сосын мен үйде мамамен ақылдасып барайын ба, барсам қалай болады деп. Сосын анамның рұқсатымен, анамның батасымен әйгерімге жекесіне шығып, осылай келетін болып. Оның алдында мына тең қоғам әлеуметтік қолдау орталығы ашылды ғой. Содан кейін әйгерім ашылды. Мен одан бұрын тең қоғамның өзіне барып жүрдім. Көріп, қандай орталық. Ол орталықта жақсы бізге қолайлы жағдай қарастырылған. Ешқандай әртүрлі үйірмелер бар. Бар, иә. Ешқандай кедергіні көрмейміз, барлығы жақсы. Қызметкерлеріне алғысымыз шексіз, осындай ортаны бізге берген. Енді сол әйгерімнің қасында бірге жүрген жайымыз бар, неше түрлі бұйымдар тоқып. Рахмет айтам әйгерімді ортамызға шақырғанына. Алда да үлкен жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Керемет, көп рахмет. Енді осы веселый клубочки тоқма клубы болып, түрлі қоғамдық шараларға, енді әртүрлі бір жәрменкелерге ашық қатысып тұратын шығарсыздар, иә? Осы жөнінде сұрасам. Жалпы біз фестивальдерге қатыстық, облыстық. Екінші орын жүлдесін алдық. Иә. Одан басқа үлкенде жетістіктеріміз бар. Астанадан балалар киімін сататын дүкенге заказ орындағанымыз бар. Керемет. 20 малақайға. Тапсырыс алып. Ол Астанадағы дүкен сіздерді қалай байқаған екен? Инстаграм арқылы көріп жұмысымызды. Ұнатып. Осындай бізге керек балдардыкі деп өздері жіптерін алып беріп, материалдарын істеп жұмысын жасап бердік. Сондай жетістіктеріміз бар. Жылына екі рет ярмаркаға шығамыз. Онда жетістік деп көреміз. Енді жалпы сіздердің қолдарыңыздан шыққан осындай бір керемет дүниелер қаншалықты сұранысқа ие? Осы жөнінде сұрасам. Өздеріңізді қалай жарнамалайсыздар? Халық енді көпшілігі әрине Инстаграм желісінен білу мүмкін, жаңағы таныстарынан естиді. Енді қалың көрерменде бүгін осы сіздер осы теле арна арқылы, тікелей эфир арқылы біліп жатқан жандар бар шығар, иә? Жалпы сұранысқа ие. Мына балдар киімі көбінесе ие. Тоқмадан жасалған. Сосын жаз кезінде мочалка. Иә. Мочалкалар жақсы сұранысқа ие болды. Малақайлар қысқы, күзгі. Көп нәрсе жалпы біз көбінесе заказбен орындаймыз. Сұранысқа ие нәрселерді. Түсін. Алдын ала тапсырыс аласыздар, иә? Түсін өздері таңдайды. Біз тек тоқып береміз. Керемет. Енді жаңа Жанерке айтып жатыр ғой. Мен тоқмамен айналысқанда, тоқма тоқығанда бір ерекше күй кешем деп, иә? Миым тынығады, бір мені тыныштандырады деп. Ал сіздер осы тоқмамен айналысқанда қандай сезімді бастан кешесіздер? Осыны айтып беріңіздерші. Әйгерім. Жалпы мен өзім тоқыған кезде демаламын. Демаласы, иә? Иә. Іштене ойламайсың. Тек ісіңмен айналысасың. Тоқып отырып, мен мысалы кітаптар тыңдаймын. Аудиоформаттағы, иә? Қандай күшті. Музыка тыңдаймын, немесе сериал, кино қараймын. Иә. Бірге. Екі жұмысты бір істеймін ба? Иә. Сол сияқты, білмеймін, тоқма жалпы өзіме ұнайды. Таңертең тұрғаннан бастап. Жалықпайсыз? Жоқ, жалықпаймын. Керемет. Наоборот, әрдайым қызық, одан ары қарай қызық болайын, қызығына тоймаймын. Иә, мен ойлаймын, әрбір іскер жанның бір қолынан ерекше келетін, сонымен қатар өзіне ұнайтын бір дүниесі болатын секілді, көбінесе тоқи беретін сол нәрсені. Сізде қандай? Мысалы, балалардың киімі ме, аяққа киетіні ме деген секілді. Көбінесе ма? Иә, көбінесе. Нені тоқығанын ұнатасыз? Мен негізі әртүрлі, мен YouTube каналынан қарап, өзіме ұнаған нәрсе болса, оңай болса, өзім түсініп тұрсам, мен оны тоқуға талғамайсыз, иә? Бірден талғамаймын. Керемет. Жақсы. Енді осы сұрақтарды Эльмира сізге қойғым келіп тұр. Жалпы тоқмамен айналысқанда, әртүрлі қолөнер бұйымын жасағанда қандай сезімде боласыз? Біріншіден мен
демаласын, тынығасын. Иә. Жаман ойлардан арылып. Негативтің бәрі кетеді. Негативтің бәрі кетеді. Сол осы бұйымымды бітіріп, түп-күтіп қандай болып шығады екен күтіп отырам. Иә. Соңына дейін бітіріп, мен жалпы өзім балалардың бұйымын тоққанымды. Балаларға арналған киімдер, аяқ киімдер, бас киім деген секілді дүниелерді тоққанды. Сарфан. Керемет. Мәншүк, сізге де осы сауалды қойғым келеді. Тоқығанда, кешірем көресіздер, тоқығанда жақсы демаласында үйде отырып, жақсы тоқыма тоқысында уақыт өтеді жақсы. Мочалка тоқиым, беретка тоқиым, шапка тоқиым, пинетка жақсы тоқыма тоқыған жақсы, қол өнерге жақсы, уақыт өтеді адамға жақсы денсаулыққа. Телевизор қарап тоқы отырам. Жақсы өзіме, жақсы ыңғайлы өзіме YouTube-қа қарап жақсы. Сізді я YouTube арқылы әртүрлі дүниелерді үйренесе? Қарайым, өзім қарамай, өзім тоқ. Керемет, өте жақсы. Жанерке, сіз ше? Қандай бұйымдарды, тоқыма түрлерін? Мен көбіне ұнататыным. Шаш көтергіш дейді ғой. Иә. Менде көбіне сұранысқа ие шаш көтергіштер. Өзімде жекеде сатам, қыздармен де бірігіп сатам, көбіне ұнайтын. Сосын балалардың пинеткісі, кішкентай бөпелердің. Сондай көбіне сол, менен сұрайтын көбіне сол. Сіз енді өзіңіздің бұйымдарыңызды Инстаграм арқылы жарнамалайсыз, е? Жоқ, Айгеріммен бірге, бір командамен. Мен командамен жұмыс істегенді ұнатамын, бірге жүргесін. Иә. Сол арқылы сұранысқа ие дейсіз ғой жалпы. Осы бір клубтың әр мүшесінің қолынан шыққан дүниелер. Иә, мен де енді үлкен жауапкершілік қой. Әрине, клубты ашқасын. Әрине, жетекші болғаннан кейін қыздарды қолдауға тырсам. Мүмкіндіктер іздеуге тырсам, сату ол жұмыстарын сатуға да тырсам. Өзім көзім көрмесе де, мен барымша тұрсам, қасымда жүретін көмекшім Елмир апа. Иә. Сол кісіге де алғысым шексіз, әрдайым қасымда, менімен бірге. Қыздар тоқып алып келген нәрселерді біз Инстаграмға түсіріп саламыз, статусқа салам. Барымша жарнамалап сатуға тұрсамыз. Қандай күшті. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей эфирде танымдық сазды Күн Шуақ хабары. Бүгінгі студия қонақтарына сіздердің жолдар тілектеріңіз, қояр сауалдарыңыз болса, экранда көрсетілген 8700-028-58-69 нөміріне хат жолдай аласыздар. Немесе тікелей эфирдегі 28-58-69 нөміріне хабарласып, өзіңіздің ақ тілегіңізді жолдауға мүмкіндігіңіз бар. Ал біз кезекті ән шашу айдарына береміз, құрметті көрермен, арнадан алыстамаңыздар. Айдында
Құрметті көрермен, тікелей эфирде танымдық сазды. Күншуақ бағдарламасы. Бүгін біздің студиямызда қонақта «Веселые клубочки» тобының мүшелері келіп отыр. Ендіше әрмен қарай ақпарат білуді жалғастырсақ, сонымен қатар енді осы тоқыма клубы тағы да өзге кітапханалармен, әртүрлі бір клубтармен сіздер байланыста шығарсыздар. Осы жөнінде сұрасам. Облыстық зағип жандарға арналған кітапханада әрдайым барып тұрамыз, шақырып тұрады олар біздерді. Бойтұмар мәдени клубымен жақсы қарым-қатынастамыз. Соған қоса, тең қоғам әлеуметтік қолдау орталығымен үлкен байланыстамыз. Жалпы біз сонда орналасқанбыз. Белгілі біздің өзіміздің орнымыз бар клубтың. Сол алғысым ең алдымен сол қолдау көрсеткендер үшін алғысым шексіз, тең қоғам әлеумет. Осында ойым туындап, мені қолдап жібергендер үшін көп-көп алғысым шексіз. Ең алдымен идеяны сіз өзіңіз тастаған болдыңыз ғой, осындай бір тоқыма клубын ашқым келеді деген секілді. Ең алдымен сіздің бұрыннан бір көкейіңізде жүрген бір мақсат деп есептесек болады ғой. Жалпы ол тең қоғам әлеуметтік қолдау орталығы ашылған кезде біздер бардық 10 маусымда ашылды. Соны естіп барған жөніміз бар. Сол кезде бізден сұрады, қандай өздерінің икемдерің бар, не істей аласыңдар деген кезде мен айтқаным, тоқымамен айналсам тоқым келеді деп, сонда клуб ашсам қалай қарайсыз дегенде, сонда Ақтоты Қадырғалиевна деген маман мені қолдап, әрине мүмкіндігі шектеулі жандардың басын қосып, жалпы жақсы идея деп мені қолдап жіберді сол кісі. Ол кісі идеялысым шексіз. Содан бастап біз клуб болып құрып келе жатырық. Әрдайым әртүрлі мәселелер бойынша бізге қолдау көрсетеді, көмектеседі. Қалай айтайын, үлкен қолдау көрсетеді бар бізге. Жақсы. Енді әйгерім, осы тоқымадан бөлек тағы да немен айналысқан ұнатасыз бос уақытыңызда? Не қызықтырады жалпы сізді? Жалпы ондай бір талантым жоқ. Мысалы, тең қоғам әлеуметтік қолдау орталығында бізде аппаратура бар. Өлең айтамыз.
шашка, шахмат пен ойнаймыз. Айналысамыз, иә. Сол көбінесе тоқма. Сосын аудиокітаптар тыңдаған жақсы көресіз. Аудиокітап, иә, бос уақытымда мен көбінесе аудиокітаптар тыңдаймын. Өзіңізге ерекше ұнаған бір кітап бар ма? Есіңізде қалған немесе бір? Қазір. Көп авторларын ұмытып қалдым мен. Атауын айтсаңыз да болады. Көбінесе орысша кітаптар тыңдаймын мен. «Унесенный ветром» деген кітапты тыңдаймын. Иә, оның мультфильмі де бар, қателеспесем, ол кітаптың. Сосын Скарлетт. Скарлетт сол екен. Әлемдік жалпы классика. Әлемдік классик. Керемет. Абай Құнанбаевтың Абай жолын тыңдағаным бар. Өте жақсы жалпы терең, күрделі жалпы жанрдағы кітаптарды тыңдағанды ұнатады екенсіз, иә? Жоқ, көбінесе мен романтика ұнайды. Сосын фантастика арасында ұнайды. Жақсы, бәрекелді. Мотивациялық кітаптарды да тыңдайсыз, иә? Жақсы. Сізге де сауал қоя кетейік. Ал сіз бос уақытыңызда немен айналысқанды ұнатасыз? Қолөнер өзімен өзі енді. Мен бос уақытымда отбасыммен өткізем. Иә. Ұлдарым бар өзім. Қанша перзентіңіз бар? 3 перзентім бар. Керемет. Сол ұлдарыммен. Иә, ұлдарымның тәрбиесі, үй тіршілігі. Үй тіршілігі. Иә. Тұңғыштарым менің егіз, олардың өзінің ала берген таланттары бар. Өздері ермек сазбен неше түрлі бұйыммен айналысады, соларға көмектесіп демеген жақсы көремін. Олар да бір шебер болып тұр ғой. Иә. Анасына ақсаған. Керемет. Жалғастырайық енші. Мәншүк, сізден де сұрағым келеді. Қолөнер, иә? Қолөнер үйде шаруашылық сол. Бос уақытында үйде телевизор қарау. Көбінесе тоқмамен айналысады. Көбінесе тоқмамен айналасып отырау. Бәрекелді. Жақсы. Ручок пен мочалка. Тоқма тоқуы. Көбінесе. Жақсы. Енді біз Жанеркенің керемет бір дауысы бар екенін білеміз. Өзі жан жақты Жанерке біздің. Ендіше ән сұрайық, иә? Жанды дауыста бір керемет ән айтып берсе? Иә. Сіздерге де жиі шырқап тұратын шығар. Иә. Қандай әнді ұсынасыз Жанерке? Қызымын елдің. Бәрекелді. Жақсы. Ендіше біз қолдау көрсетеміз. Құлпырып жайнаймын мен әсем айдаймын жаңа туған. Сызылтып сайраймын сандуғаш болып жаратылған. Ғашықпын мұна өмірге ақ пейіл адал көңілмен. Жаныма жақын жақсының бәрін ұнаттым. Көктемнің көркем мақпал бағын, арайлап атқан ақтаңдарын. Ұнаттым бәрін сыңғырын сылдыр бұлақтың. Алғысыңды алып көгергем, жырымдарын ап келеммен. Қызымын елдің бақытын тапқан өнерден. Ай, бәрекелді! Керемет! Бір Жанеркеге бір арналып жазылған ән секілді сөздері де ғажап екен, керемет шырқадың. Ендіше сіздерге арнап өздерінің тілектерін жолдап жатқан бізде көрерменде бар екен. Ендіше оқи кетейін. Сәлеметсіздер ме, Күншуақ бағдарламасының ұжымы, эфир қонақтары. Қасиетті жұмабыз қабыл болсын. Бүгінгі эфир қонақтары, веселая клубочки ұжымы, сіздерге тек сәттілік, еңбектерінің жемісін көріңіздер. Шын ниетпен жасалған керемет дүниелер жалғасын таба берсін. Мен өзім осы тоқма бұйымдарды әрдайым алып тұрам. Қыздардың әр қайсысы, қолөнердің нағыз шеберлері. Сендерге ең бастысы денсаулық, бейіктен көріне беріңдер, игі істерің тек алға баса берсін дейді. Игі тілекпен Жанеркенің анасы Жанар Мұхамбет Қалиқызы осылайша керемет сіздерге ақ тілектерін қолдауын білдіріпті. Бәрекелді. Сәлеметсіздер ме, құрметті Күншуақ бағдарламасының жүргізушісі. Бүгін сіздерге мүгедектігі бар нәзік жандардан құралған көңілді клуб мүшелері
қонаққа келіп отыр екен. Қыздар тең қоғам әлеуметтік қолдау орталығына тұрақты келіп, тоқыма өнерімен айналысып жүргеніне 2 жыл болды. Олардың сау адамнан артық болмаса, кем емес тоқылған қолөнер бұйымдары көздің жауын алады. Қоғамнан тыс қалмай, етене араласып жүрген қолдары алтын қыздарға әркез риза болып, еңбекқорлықтарына тәнті болып жүремін. Әйгерім бастаған клубтың мүшелерінің өнерлері үстем болсын, достықтары ажырамасын, қолөнер бұйымдары қызығушылық таныта берсін деген тілек айтқым келеді. Игі тілекпен Арайлым Сырымқызы осылайша сіздерге керемет тілегін жолдаған. Рахмет көп-көп. Рахмет көп. Тағы да тілектер бар. Оқиын. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн, күндеріңізге сәттілік тілерім, жұмыстарыңыз берекелі болсын. Төлеген Жанерке қызына алғысым шексіз, өнері талмасын, ерік жігері мұқалмай алға қарата ұмтыла берсін. Ізгі тілекпен інісі Ерасыл Ізбасаров осылайша керемет тілегін жолдапты. Қайырлы күн, оқырман қыздарымызды сіздің бағдарламада көргенімізге қуаныштымыз. Тоқма бұйымдары өте әдемі, сапалы, өзімізде қолданып жүреміз. Балаларымызға сыйлық қаламыз, қыздарға табыс тілейміз. Тапсырыс берушілер көп болсын, тілекпен арнаулы кітапханасының ұжымы да осылайша тілек білдірген екен. Және бүгінгі студия қонақтарына сұрақ жолдаған көрмен бар. Сәлеметсіздер ме? Ақжайық телеарнасы өте керемет. Бүгін студияға өте жақсы, қолдары шебер, ерекше арулар жиналған екен. Және сауал қойғым келеді. Менің жасым 30-да дейді. Мен мүлдем қолөнермен айналысып көрмегем. Кез келген жан тоқма бұйымдарын жасауды меңгеріп кете ала ма? Осы жөнде сауал қойғым келеді дейді. Әйгерім, өзіңіз? Біз жалпы ол кісіні көру керек. Қабілетін, қарым қабілетін, е? Икеміне қарай. Жалпы бәрі де мүмкін. Келіңіз, көріңіз. Бізде ниеті болса, ниет қой басында, басы ниеті болса бар болады. Ең бастысы ниет болса, басында бізде де тоқи алмайтын қыздар келген, үйренем деген ең бастысы ниеті қатты болды. Иә. 2 жылдың ішінде, былай қарасаңыз, бесенемен де, ілмекпен де үйреніп алды. Иә. 2 жылдың ішінде. Сондықтан келіңіз, күтеміз, біздің есігіміз әрдайым ашық барлығына. Үйретуге де дайынбыз бәрін. Бастысы өзіңізде бір үйренем, көрем, білем деген бір талпыныс, ниет болса болды дейсіз ғой, иә? Әрине. Керемет. Енді осы сіздер өздеріңіздің қолдарыңыздан шыққан тамаша дүниелерді бүгін алып келіп отырсыздар ғой. Мысалы, жаңа енді айтып жатырмыз ғой, әсіресе көбіне сұранысқа ие балалар киімі деп, иә? Мысалы, бұл қанша уақыт алады сіздерде бір дүниені тоқып шығу? Мысалы, балалардың керемет аяқ киімі қалың, иә? Айта кетсеңіздер. Қалыңдау. Мен айтасыз, балалардың кішкентай бейнеткілері, мен өзім 2 күн, 1 күн жарымда тоқиым. Кеудешелерді 5-6 күнде тоқиып беремін. Оның ішінде. Иә. Енді мына біздің жуынуға қажетті бұйымдарды мәншік өзіңіз жиі жасайым, ұнайды деп жатырсыз ғой. Осы жөнінде айта кетсеңіз, сіз қанша уақытыңызды алады? Мысалы, дизайндар керемет, мысалы, кішкентай балаларға да сыйлық ретінде тартуға болады, иә, осы бір дүниелерді. Қалай ізденесіз? Қанша күніңізді алады? Мысалы, осы жөнінде айтсаңыз. Мачалкаларды бір күнде тоқып тастаймын. Бір күн жарымдай. Бейнеткілерді сондай шамада бір күнде тоқтаймын. Бір күн, иә? Сондан крючокпен. Иә. Сондан тоқтаймын. Өте жақсы. Керемет. Ендіше тағы да тілек жолдаған бізде көрермен бар, оқи кетейін. Сәлеметсіздер ме? Құрметті Күншуақ бағдарламасы, бүгінгі студияға келген көңілді клуб мүшелеріне алғысымыз шексіз. Өте керемет қыздар, өнерлі, жан-жақты, олардың қолынан шыққан бұйымдар қазіргі таңда сұранысқа ие, бәрі де сапалы, көздің жауын алады. Сіздерге тек қана сәттілік тілегіміз келеді. Осындай ұлттық біздің өнерімізді дамытып, халыққа насихаттап жүре беріңіздер, аман болыңыздар деп осылайша өзінің тілегін жолдаған бізде көрмен бар екен. Рахмет. Бәрекелді. Енді алдағы мақсат жоспарларға тоқтала кетейік. Әйгерім, жалпы клубтың алға қойған мақсаттары, жоспарлары туралы айта кетсеңіздер. Жалпы ең бірінші мақсатымыз, біз мүмкіндігі шектеулі жандар үйде
үйде отырған жандар болса, соларды қол өнерге тарту, тоқып үйрету, ең басты икем дейді ол, со икемі болса, біз есігіміз ашық, біз талғамаймыз, жасқа да қарамаймыз. Әрбір жас, мысал бізде, ең үлкені Гүлсім апа деген кісі, тоқымамен айналысады, ең жасы 16-дағы Гүлназым деген қыз. Мектепте оқиды, сонда да уақыт тауып, бізге келеді, себебі оған ұнайды тоқыма. Сол себептен баршаңызға есігіміз ашық, келіңіздер, көріңіздер, бәрі де мүмкін. Ештеңден қорықпаңыздар, бізде ең бірінші дос табасыздар, сырласасыздар, омен қоса тоқып та үйренесіздер. Баршаларыңызды күтеміз. Жақсы. Сауал жолдаған бізде көрімен бар. Қайырлы күн, Күн Шуақ бағдарламасы керемет, қыздарды көріп тамсанып отырмын. Және сауалым бар еді, бұл тоқыма клубы қай жерде орналасқан дейді. Қай жерге баралады, өзіңіз енді мекен жайын айта кетсеңіз. Жалпы клубымыз Иқсанова 46, дроп 1, тен қоғам әлеуметтік қолдау орталығының ішінде орналасқанымыз. Болатын уақыты вторник. Сейсенбі, сәрсенбі, бесенбі. Үштен беске дейін. Аптасына үш рет келесіз. Үш рет, иә. Жақсы. Тағы да бізде сәлем жолдап жатқан көрермендер бар екен, оқи кетейін. Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн. Бүгінгі веселая клубочки сіздерде тоқыма клубы қонақта екен. Қыздарға сәлем жолдағым келеді. Өнерлерің өрістей берсін, сәттілік тілеймін сіздерге дейді. Бәрекелді. Тағы да бізде көрімен бар. Оқи кетейін. Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн. Күн Шуақ хабары. Қыздарға сәлем жолдағым келеді. Өзімнің тілегімді арнаймын. Сәлеммен Ру есімді біздің көрерменіміз осайшы тілегін жолдапты. Бәрекелді. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп бүгінгі Күн Шуақ бағдарламасына келгендеріңізге сіздерге алғыс білдіреміз. Керемет осы біздің ұлттық өнерімізді, құндылықтарымызды дамытып, өздеріңіздің өнерлеріңізбен өмірлеріңізді көркейтіп жүре беріңіздер, еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер, талаптарыңызға нұр жаусын деп тілек білдіргім келеді. Керемет. Құрметті көрермен, Күн Шуақ хабарының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Жан тәніміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман, есен болыңыздар.